5-ші маусым дүние жүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Айтулы дата 1972 жылдан бері тойлануда. Біріккен ұлттар ұйымы бұл күнді күллі адамзат назарын қоршаған орта мен экологиялық мәселелерге аудару үшін күн түзбеге арнай енгізген. Қоршаған ортаны қорғау мәселесі баршаға ортақ. Еске сала кетсек, осы жылдың ақпан айында елордада бірінші рет республикалық экослет өтті. Оған халықаралық ұйым мүшелері, белсенділер, ерікті жастармен қатар мемлекеттік орган өкілдері қатысқан еді. Бұл басқосудың басты мақсаты еліміздің әр өңірінен экологиялық бастамаларды үйлестіру мен насихаттаушы амбассадорларды анықтау болған. Осылайша Жамбыл облысының экоамбассадоры ретінде Ильяс Отан таңдалған. Оның мақсаты өңірдің экологиялық бастамаларын бір жүйеге келтіріп, министрлік, департамент пен қоғам арасында алтын көпір болу. Өз кезегінде Ильяс осы жылы атқарылатын жұмыстар жоспармен бөлісті. Хотелось бы отметить... Біздің қазіргі мақсатымыз барлық күшігерімізді салып, қаланы жасыл желекке айналдыру. Тараз қаласында түрлі ағаштар көп, жасыл желекті шақар. Дегенмен, оның ажарын әрмен қарай арта түсу керек. Жоба арқылы бұл бастамамыз іске асады деп ойлаймыз.